Сен айтасың. Бұл ғой ескі мектеп негізі. А. Жақында ремонттады ғой бұны. Иә. Осы жерде оқығанмын мен. А? Менікі анау үйдегі ана ағаларың, әпкелерің бар ғой. Иә. Жоқ, бәрі осы жерде оқыдық қой. А. Осы не деген мұғалімдер бар еді. Ой. Ой, ана енді бар ғой, өз әкең анаңнан артық қарайтын еді ғой. А. Мұғалім деген. Бұл жер мұғалімдер керемет еді ғой. 20 жыл болды ғой бітіріп кеткенім осы жерден. Қойш. Ә? Мәссаған. Папа, сіз де осы мектепте оқығансыз ба, не? Ой, айттым, мен не айтып келатырмын саған? Осы мектепте оқығанмын мен де. А. Енді сен оқып жатрсың, ертең сенің балаң оқиды бұл жерде әлі. Иә. Ой, шүкір. Ана, ой, осы жерде 20 жыл бұрын оқып бітіріп кеттік қой біз осы жерден. А. Биыл 20 жылдық бізде. Қойш. А, кездесу болады, құдай қаласа. Е, бәсе, кеше абай айтып жатыр да, А. тура сен сияқты ешек басты осыдан 20 жыл бұрын оқытқан дейді да. Апай, сізді айтып жатыр екен ғой, таниды екен ғой апай сізді әлі, иә? Кім айтты? Апай айтты да. Оны не білген маған айтып жатрсың? Жай есіме түсіп кетті. Ей, А? а? Ей, оң маған мазақ қылып тұрсың ба мені? Жоқ, ей.